балалар саламатсыңдар. Бүгінгі сабағымыз біздің жай сабақ емес, яғни ашық сабақ емес. Енді салмасына отырыңдар. Сабақты бастамас бұрын бір-бірімізге жақсы көңіл күй сыйлайық. Ал топта бір-бірлерін жақсы бір ауыз лебізден айтайықшы, өйткені бүгін көңіліміз көтеріңкі, жақсы сабағымыз жақсы өту үшін бір ауыз лебіз сөзден айтып шығайық. Ақай. Мен жай бөлшекке жарыста сәттілік тілеп, білімдеріне білім қосылып, жарыста артта қалып қалмасын, сабақтарын жақсы оқысын деп тілеймін. Мен аралас бөлшектерге бүгінгі сабақты жақсы өткізсін, жақсы көңіл күймен өткізсін деп тілеймін. Мен бұрыс бөлшектерге осы сабақта биіктен көрінсін, және осы сабақта алғыр және ұқыпты болады деп тілеймін. Әке, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Жақсы балалар, тамаша, бір-бірімізді көңіліміз көтердік деп ойлаймын. Бүгінгі күніміз қандай сәтті өтсін. Ал енді бүгінгі біздің өтетін сабағымыз сандың бөлігі және бөлігі бойынша санды табу. Ал енді бүгінгі сабағымыздың мақсаты санның немесе шаманың бөлігін табу және бөлігі бойынша санды немесе шаманы табуға арналған есептерді құрастыру және не істеу керек екенін соны шығару. Ал енді мен сабағымды бастамас бұрын біз бәріміз бастауыштан ұлы ақын Абай Құнанбаев атамызды білеміз. Енді ол кісінің бірнеше шығармалары бар. Соның ішінде ғылым таппай мақтанба өлеңінің шумақтарынан, яғни сол кісінің 5 асылыс деген ішінде жолдары бар. Сол жолдарға байланысты мен бүгінгі сабағымның кезеңдерін қойғым келеді. Ал енді кім айтады? Ғылым таппай мақтанба өлеңімнің бір шумағын осы жерде 5 асылыс айтқан шумағын айтшы. Ал Карима айта ғой. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, 5 нәрсеге асық бол, 5 нәрсеге ғашық бол, адам болам десеңіз, өсек өтірік алдында оған қайғы жетсеңіз, биік терең ой қанағат рақым ойлап қой, 5 асылыс көрсеңіз. Жақсы, тамаша. Ал қандай екен? Қандай 5 асылыс екен? Талап, еңбек, терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Яғни осы 5 асылыспен біз бүгінгі сабағымызды байластырмақшымыз. Ал енді соның бірінші кезеңін бастайық. Онда келесі талап кезеңіне назар аударайық. Бірінші сұрақ, бұл жерде бізде бірнеше сұрақ беріп, сол сұрақтарға жауап берейік, өзіміздің білімімізді шыңдау үшін. Бірінші, дұрыс бөлшек дегеніміз не? Кім жауап береді? Дұрыс бөлшек айтыңыз. алма бөлімнен кіші бөлшек болса, оны дұрыс жай бөлшек деп атаймыз. Жақсы, тамаша. Екінші сұрағымыз, бұрыс бөлшек дегеніміз не екен? Ал, жауап беріңдер. Алма бөлімінен үлкен немесе оған тең жай бөлшек бұрыс бөлшек деп аталады. Жақсы, тамаша. Келесі, аралас сан дегеніміз не екен? Аралас сан. Ал айта қойыңдар. Жазылуында бүтін бөлшегі және бөлшек бөлігі болса, ол аралас сан деп аталады. Дұрыс, жақсы, тамаша. Төртінші, санның бөлігін табу дегеніміз не екен? Ал айта қойыңдар. Санның бөлігін табу үшін сол бөлікке көбейту қажет. Дұрыс, тамаша. Келесі, бөлігі бойынша санды табу дейді. Ал айта қойыңдар. Санды оның берілген бөлігін табу үшін оның бөлігін бөлшегіне бөлу керек. Бөлу керек, дұрыс. Жақсы балалар. Талап кезеңіміз өте жақсы болды. Енді осы талап кезеңіне байланысты бір мақал айтайықшы. Қандай мақалдар бар? Ал айта қойыңдар. Талапты ғана жауап. Талапты ғана жауап, жақсы. Енді біздің талабымызға әрдайым нұр жаусын. Ал енді жаңағы екінші кезеңімізді бастайық. Екінші кезеңіміз еңбек дейді. Еңбек кезеңіне назар аударайық. Еңбек кезеңі. Еңбек кезеңіне үй тапсырмасы берілді. Үйде еңбектерді оны шығарып, сондықтан біз оны еңбек кезеңі деп қойдық. Ал үйге қандай тапсырма берді? Кім айтады? Үйге қандай тапсырма берді? Ал айтамын. Үйге 566 мен 567 тапсырманы берді. 566 және 567. Енді үй тапсырмасы қалай тексереміз балалар? Бір-бірімізге сағат тілі бойымен дәптерлерімізді алмасайық, сағат тілі бойымен топтар бір-бірімен. Сөйтіп, қаламызды алайықтағы бір-біріміздің жұмысымызды тексерейік. Ал, сағат бойымен алмасын. Алмасайық дәптерлерімізді. Сөйтіп, тексерейік. Одан кейін жауабын шығарамыз, жауабы дұрыс па, бұрыс па?
бар. Сонымен сол оқушыға дұрыс болса, не қыламыз? Түртіп қоямыз дұрыс деп. Дұрыс емес болса, дұрыс еместігін білдіреміз. Тексердік па? Тексеріп алдыңыз ба? Ал енді менікімен сәйкес па, сәйкес емес па тексерейік. Еңбек десем, тапсырмасы номер 566. Қаншашы сіздерді жауабы? Сонда ма дұрыс па? 24. Не? Өлшемдегі? Километр екен. Сіздерде сондай ма дұрыс па? Сіздерде ше? Сіздерден 24 километр дұрыс. Өте тамаша. Ал енді жесек біз 67 жесек. Сіздерде сондай ма? Қаншашы жауабы? Қаншашы жауабы? 100 сантиметр, я? Ал барлықтарыңыз алдырдық па? Жоқ, кейбір аудармағандар бар ма? Өлшем бірлерін. Кейбір 1 метрмен қатып тұрғандар бар ма? Аудардым, я? 1 метрде қай сантиметр бар екен? 100 сантиметр бар екен. Ал жақсы. Ал енді біз еңбек кезеңін аяқтадық. Еңбекке байланысты қандай мақал білеміз енді? Ал айтамын. Дұрыс. Еңбек етсең ерінбей тояды, қарны тіленбей. Тағы ал айтамын. Еңбек бәрін жеңді. Өте тамаша. Ал айтамын. Еңбектің жаны тәтті, жалқаудың жаны тәтті. Дұрыс. Тамаша. Отырамыз. Болады балалар. Еңбек кезеңін осымен аяқтайық. Ал енді келесі, үшінші несі терең ой кезеңіне назар аударайық. Балалар, келесі кезең терең ой кезеңіне көңіл аударайық. Бұл жерде видеоролик көрсетілген. Сол арқылы сол есепті сендер не істеулерің керек? Шығаруларың керек. Жәшікте 20 алма бар. Асан жәшіктегі алманың 5-тен 2 бөлігін алды. Асан қанша алма алды? Ал балалар, видеоны тыңдап қой. Мен соған қатысты есеп беремін. Алдымыздағы форматқа тез есептейміз. Қай көп тез есептейді? Oldu. Üçüncü top birinci bitti. Kaç yaşık cevaplar? 8 alma cevap al. Birinci top taktağa ceza veremiz. O birinci top ceza. Üçüncü top. Kelesimiz kelesi isimli nazar audarabiliriz. Sınıfta 12 ol var. Олар сыныптағы барлық оқушының 5-тен 4 бөлігін құрайды. Сыныпта жалпы қанша оқушы бар? Sınıfta kaç okuşu var? Göz kapağında tapsırmaları sıradan. Tapsırmaları al. Görüş top bolduk deydi. Cevabı kaça çıktı? Cevabı 15. Sınıfta kaça okuşu var ki cevabı? 15 ya? 15. Durun. Yapsın. Görüş top. Taktağa жазамыз. Al bu kaşı. Nurbalar bir eseri var. Dürüst mü? Şartı ne? Ya, eseri Nurbalar. Шешімде біз 20-ны 5-ге көбейтіп, 5-пен 20-ны қысқарттық. Сөйтіп, 5-пен 20-ны қысқартқан кезде 4 шықты. Сосын біз 4-пен 2-ні көбейтіп 8 шықты. Жауабы жәшікте 8 алма бар. Дұрыс. Қайтыс болар алдында жылқысын өзінің 3 ұлына бөліп бермекші болды. Ұлдары әкесіне келгенде, әкесі: "Менің әдемі 18 жылқым бар.
Енді оларды сендерге бөліп бергім келеді дейді. Үлкен ұлым, саған менің барлық жылқымның 2-ден 1 бөлігін, екінші ұлыма барлық жылқымның 3-ден 1 бөлігін, ал ең кенже ұлыма 6-дан 1 бөлігін беремін. Енді барып өздеріңнің бөліктеріңді алыңдар деп айтады. Өзің есебін түсініп пе, қалай шығардыңдар топтарымен? Сыныпта 12 ұл бар. Ұлдар сыныптың 5-тен 4 бөлігін құрайды. Шешуін табу үшін біз 12-ні 5-тен 4-ке бөлдік. Оны көбейтуге айналғанда бізде жауап 15 шықты. Барлығы сыныпта 15 ұл бар. Дұрыс, жақсы, жалпы сыныпта 15 оқушы бар екен. Яғни бөлігі бойынша саны табу үшін не істедік? Көбейттік. Көбейттік па? Не істейміз бойынша? Бөлеміз? Бөлеміз, Одан кейін оны? көбейтуге айналдық. Дұрыс, жақсы, тамаша отыра ғой. Ал балалар жаңа 3-тен шықты ма? Шықты. Яғни қаншасы жауап сендерге? 9-6-3 шықты. Енді ал дұрыстығы видеода қалай деп берді? Енді барып өздеріңнің бөліктеріңді алыңдар деп айтады. Санның бөлігін қалай табамыз? 18-дің 6-дан 1 бөлігін табу үшін 18-ді 6-ға бөлеміз. Әр бөлік 3-ке тең. Бұл 18-дің 6-дан 1 бөлігі. Дұрыс. Сонда үлкен ұлы қанша алыпты? 9. Үлкен ұлы 3, екінші ұлы 6. ең кенже ұлы 9 алды. Алып келе ғой жазыңдар тақтаға. Үлкен ұлына 3 есебін айта олшы. Барлығы жылқы саны 18. Әкесі бірінші ұлына 1-ден 2-сін, 2 бөлігін, екінші ұлына 3-тен 1 бөлігін, үшінші ұлына 6-дан 1 бөлігін берді. Бұл есептің... Үлкен ұлына қанша берді? Қанша жылға? Үлкен ұлына 3 жылқы, орта ұлына 6 жылқы, Кенже ұлына? 9. Дұрыс, жақсы, тамаша. Отыра ғой. Ал балалар, енді осы тапсырмамыз бір-біріміз бағалап кетейікші, топтар қалай жұмыс істеді? Бағалайықшы бір-біріміз. Топты бағалайық. Бұл смайликтар. Топ жақсы жұмыс істеді ма? Түсіндік па есепті бәріміз? Иә. Жақсы жұмыс істеді ма топтар? Жақсы, тамаша. Бір-бірлерін жақсы алды. Ал енді келесі кезеңіміз қанағат кезеңіне назар аударайық. Қанағат кезеңіне сендерге тест тапсырмасын берем. Жеке жұмыс, жеке орындаймыз. Одан кейін барып тексерген кезінде бір-бірімізді жұптық жұмыс орындалады. Ал тест жұмысы 2 минут уақыт беріледі. Тез орындаймыз. Жауап сол жерге жазыстамыз ручкамен тез. Ал уақыт кетті балалар. Ат жөндерін жазыңдар үстіне, ат жөндерін жазатын жер бар. Енді тестімізді жүктік жұмыс қылып тексереміз. Бір-біріне жүктарымен ауысымдардағы тест тексереміз. Қазірге дұрыс кілтін қоямын. 5-еу дұрыс болса 5 балл, 4-еу дұрыс болса 4 балл. Яғни балдарын және жазып қойыңдар. Кім қанша балл алған? Ал кілті. Біріншінің әсі, екіншінің бысы, үшіншінің асы, төртіншінің әсі, бесіншінің бысы. Тез орындаймыз да. Жинап жұмыстарын шетке қойып қойыңдар. Жұмыстарын жинап шетке қойыңдар. Бұл. Тексеріп қойдық қой. Шетке жинап қойыңдар. Ал балалар тестіміз бір шетке жинап қойып, енді сабағымыздың келесі бөлімі рахым кезеңіне назар аударады. Енді бұл бекіту кезеңі болып есептелсін. Әр топқа өзіне лайықты бөлек-бөлек есеп берем. Соны алдымыздағы барықшамызға шығарып жазып, тез орындаймыз. Қай топты шапақ көрсетеді? Есепті жақтарды. Әпке болды.
сапалас бөлшектер болды. Есебімізді аяқтадық. Бірінші топ есептен шартымен тек қана жауабын оқимыз. Кім дайын? Кім шығады? Бірінші топтан. Біздің жауабымыз кітапханада 70 оқулық бар. Бұл ондағы барлық кітапханада 5-тен 2-сі. Оқушылардың кітапханада неше кітап бар? Жауабы бөлігі бойынша 70-тен 5-тен 2-ні бөлім жауабы 175 шығады. Шығады. Жақсы, тамаша жауабымыз. Екінші топ есептен шартымен жауабы. Тез-тез. Кім оқиды? Кім айтады? Ал айтады. Кесіндінің 7-ден 5 бөлігі 15 сантиметрге тең. Ұзындығы қанша? 15 бөлу 7-ден 5 тең. 15 көбейту 5-тен 7. 15 пен 5 қысқарады. 15 пен 5 қысқарады. 3 тең 3 көбейту 7. Мәні 21 болады. 21 сантиметр болады. Жауабы ұзындығы 21 сантиметр. Жақсы, тамаша. Ал үшінші топ аралас бөлшектер. Тиын 6 жыл жасайды. Ал қоян оның 5-тен 3-ін жасайды. Қоян неше жыл жасайды? Бұның жауабын табу үшін бізге 6-ны бөлеміз 5-тен 3-ке. Сонда мәні 10 шығады. Жауабы қоян 10 жыл жасайды. Жақсы, тамаша. Төртінші топ. Оның 5-тен 4-ін құрайды. 2 жәшікте қанша алма? Шешуі 8 бөлінген 5-тен 4 тең 8 бөлуді көбейтуге айналдырамыз. 8 көбейтілген 4-тен 5, 4 пен 8 қысқарады, 4-тен 1-ден 8-ден 2-ден береміз, тең 2 көбейтілген 5, тең 10. Жауабы 10 килограмм алма. 10 килограмм. Ол сен екінші жәшікте. Жалпы екі жәшікте қанша болады? Сонда 10-ға 8 қосамыз қанша екен? 18 килограмм алма бар екен. Жақсы балалар, тамаша. Енді топтар бір-бірімізді бағалап кетші. Қалай? Мына топ бір-бірлерінде. Екі топ бір-бірлерінде. Қалай жұмыс істеңдер? Аға. Қалай жұмыс істеңдер топ? Аға. Жақсы. Сендер? Жақсы. Сендер? Жақсы. Өте жақсы бағаладыңдар. Бір-бірлерінде. Жақсы. Өте тамаша. Ал енді балалар, осымен сабағымызды аяқтап, міне жауаптарымыз шықты. Үйге тапсырманы жазып алайық. 568 және 569 есеп. Ал енді балалар, біз бүгінгі сабағымыздың өз үй жұмысын жазаларда рефлексиямыз жүргізейік. Сабақта не ұнады, не түсіндіңдер, не түсінбедіңдер. Әрқайсысы жаңа алдына себеп табатындар. Соған бір ауыз сөзіміз жазақтағы тақтаға ілейік. Енді мен өз сөзімді бүгінгі сабақты қорытындылап кетейін. Тегінде адам баласынан ақыл, ғылым, ар мінезі арқылы не екенін есептеп озат екен. Сонда әрқайсымыз бір-бірімізден озамыз десек, тек қана ақылды ісімізбен, ғалымымызбен, ғылымымызбен, ар намысымызбен бір-бірімізден асады екенбіз. Ал енді балалар сабағы аяқталды. Жаңа өзіміз секелерімізді тақтаға жабыстырайық.